Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев азаматтардың барлық сындарлы өтініштерін жедел әрі тиімді қарастыратын, халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын іске асыруды атап өткен болатын. Осыған орай облыстық әділет департаменті прокуратура органдарымен бірлесіп, халыққа заңды көмек акциясын ұйымдастырды. Онда басым бағыт алимент өндіруге бағытталды. Акция таңнан кешке дейін жалғасты. Құқық қорғау қызметі орталығының ғимаратында өткен игі шараға полиция департаменті, жеке сот орындаушылар өңірлік палатасы, адвокаттар алқасы, заң консультанттардың палатасы және қалалық жұмыспен қамту орталығының қызметкерлері атсалысты. Заңды көмек сұрап келген қала тұрғындары маңызды мәселелерін мамандармен талқылап, жақын арада шешімі табылатындығына сенім білдірді. Қазақстан Республикасының президенті Тоқаевтың жолдауында көрсетілген халық үніне құлақ салу концепциясын іске асыру барысындамыз. Өздеріңіз көріп отырғандай, бүгін осы жерде отырған барлық құқық қорғау органдары сөзден іске көшіп отыр. Демек, біз халыққа шығып, бүгін ол кісілерді бүгінгі таңғы сағат 10-нан кешкі сағат 5-ке дейін үздіксіз қабылдауға дайынбыз. Басты тақырыптардың бірі бүгінгі таңда алимент өндіру мәселесі, яғни жеке сот орындаушыларға тиісті басты сұрақтардың бірі. Қазіргі таңда өңірде алимент бойынша қарыз берешегі 692 миллион 867 мың 9 теңгені құрап отыр. Осы тақырып бойынша өз уәжін арқалап келгендердің алғашқысы Қолғанат Сайлауова болды. Ол өзінің жалғыз қызына ажырасқан жарынан алимент алып отыр. Бұл жолғы шағымы экс-күйеуіне емес, мамандардың мазағына көрінеді. Оның айтуынша қадағалау жағы бізде ақсап тұр. Ай сайын 25 мың теңге алып отырмын. 4-тен 1 бөлігі айлығынан. Бірақ мен бұл жерде келудегі себебім әкімшілік бар жаңағы. И сосын бухгалтериясы. Сол екеуіне көңілім толмайды. Сол мақсатта келіп отырмын. Енді бухгалтерияның ылғи да сондай нелері бар да, жаңағы ақшаны кейде кем жібереді, кейде артығымен жібереді. Ал әкім басшы болып қарамағындағы адамдарға жаңағы айтпайды. Былай істеңдер, былай істеңдер деген сияқты. Қол ұшын сұрап келген әрбір қарашаның мәселесі тиісті деңгейде жедел шешіледі деп сендірген құзыретті орган өкілдері мұндай акциялар алдағы уақытта да жалғасын табатындығын жеткізді. Русалы Кенжалиев, Еламан Жоракол, Мирбек Сауранбаев, Жет-Жет Ньюс.